Резонансты Ақнар ісі қайтадан Ішкі істер министрлігіне өтті. Ішкі істер вице-министрі Санжар Әділов журналистердің марқұм Ақнардың ісі неге ұзақ уақытқа созылып кеткені туралы сұрағына жауап берді. Бұл туралы Politico.kz сайты хабарлайды. Оның айтуынша, бастапқы кезеңде қылмыстық іс ішкі істер органдарының қарауында болмаған. Тергеу материалдары сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қарауына берілген. Бұл шешімді біз қабылдаған жоқпыз. Ол бас прокуратураның шешімі. Қазір қылмыстық іс қайтадан біздің қарауымызға өтті. Іс бойынша жаңа тергеу тобы құрылып, тергеу жұмыстары қайта басталды. Сонымен қатар, жәбірленуші тараптың барлық уәжі толық тыңдалады, деді Санжар Әділов. Айта кетейік, Ақнардың өліміне қатысты қылмыстық іс шамамен 1,5 жылдан бері тергеліп келеді. Қадірлі көрермендер, осындай істердің ұзаққа созылып кетуі халықтың күдігін күшейтетіні рас. 1,5 жыл деген аз уақыт емес. Марқұмның туыстары үшін бұл өте ауыр кезең шығар. Сондықтан істің енді қайта қаралып, жаңа тергеу тобының құрылғаны да дұрыс қадам шығар. Ең бастысы, барлық дерек мұқият тексеріліп, шындық ашық айтылса екен. Кім кінәлі болса, заң алдында жауап беруі керек. Ал кінәсіз адам болса, оған да әділ баға берілгені маңызды. Қоғамды алаңдатқан мұндай істерде ашықтық пен әділдік өте керек. Сонда ғана халықтың сенімі артады. Марқұмның отбасы да әділ шешім шыққанын көріп, көңілінде бір тыныштық табар еді.